Селям алейкум, дослар! Айынклі ана тіліңізді ве ажайып әдебиетіңізді оғренмеге девам етеміз. Бүгінгі дәрісіміздің мемзусы сөз бірікмелері, жүмле, мұптида группасы, хабер группасы, ұмыми мәлімат беру. Мұсафыр, қырым татар халқ масалы, тұрмыш масаларының беде қысусетлері, халқының тұрмышы доғры тасверлеп, әкі үзілікіні тұқпиқ этмек дерсімізнің эпиграфы. Әр бір гүлнің япырағы өз қоқысы түсі бар. Әр бір ашының өз ады бибері бар, түзі бар. Әр бір тілінің лезеті өз жүмлесі сөзі бар. Ремзе бұрнашының сақауылан әй қадай шерімден алынды. Біз лаф еткенде сөзлеріні бір-біріне бағылаймыз, бұлардан жүмлетіземіз. земіз. Жүмлелерден ісе тертіп етеміз. Иште бүгін бұл мевзуда тоқтай жақмыз. Дерсімізді құланылажақ сөзілернен таныш олайық. Сөз бірікмесі – жүмле, мұптеда, қабер. Хал ағыз ератыжылығы ана тілімізнің қазинесідір. Халқымыз 100 еллар девамында ифаделі ибарелер, мерген сөзлер, тасвери васталар, Айтымлар, аталар сөзлері яратты, ана тілімізні зенкінлештірді, ілерлетті. Әр бір яңын есіл бұл қиметлі мирасыны оғренмек, сақламақ, векеледжек есілерге еткізмек керек. Келіңіз башта бұл сөзлерінен мұсафір адлы қауқ масалы әле таныш олайық. Оның мевзу веғайысыны қайт әтейік. Ләкен башта яңы сөзлерінен таныш олайық. Донатмақ, дуымсрамақ шубелемек көрюк көрюк чекмек қыммет мақат миллион ендесе масал на диңлек бір заманда бар екен бір заманда жоқ екен бір фуқари бар екен о евне бір мұсафыр келіп кеті екен фұқаринің бірде бір бай қомшысы да бар екен бай қомшы фұқаринің евне келіп кеткен мұсафырден бір шейлер дұйым дұйымсыраған Күнлерден бір күн бай қомшы фұқарені евіне чағырады, сен бізге не үшін келмейсің ия деп сорай. Мен кебі фұқари адамның сіз кебі бай бір қомшысының евінде не іші бар Мен сізге бармаға ұтанам, деп жевап бере, ұқаре. Ұтаныма, келіп дей бай. Біраз вақыт кечкен сон, бай. Айтса мұңа, бұл сенің әвіне келіп кеткен адам, насыл адам я? деп сорай. Ұқаре жевап бермей. Оңыса, ұфыр оңа, мен сенің әвіне келіп кеткенімні кім екенімні іч кімсеге айтма, дегені кем шай о'лса да бай оны оплап айттыра фұқаре оңа келген мұсафырні қыдыр Неби екеніні айта сен оны қомшы маңа да алып келсе мен қыдыр Небиіні мұсафыр етмек істейім. сен айтсаң ол бізге де келер дей Күнлерден бір күн хiдыр Неби кене фуқаренің әвіне келе о қонақбайның алындан бір шелер сезе оңа Сен маңа бір шелер айта жақ оласын, ама ечіндір айтмаға чекімесін. Сен айт, чоқ түшініп отырма дей. Қонақ бай оңа. Бізің қоңшы бай сізіні өз евіне мұсафірліке чағыра дей. Сен о қоңшы байға бар да келеджегімні қабер әт. Деп қыдыр небей разылығына білдіре. Фухаре байға барып, мұсафір сізге келеджег, азыр олымыз дей Бай шу сағат тедарик көре. Евлеріні доната, аш-су бақа, Евден ел қапа барған жи келімлер, мақатлар тұшы де. Шымды әр шей азыр олған сон, бай қыдыр небенің бекілеп тұра. Біраз вақыт кечкен сон қапы қақыла. Бай қаршысына «Ай қыдыр небе келді» деп қапыға бақа. Қапына ачып бақса, не кө'рсін Чуллы ұрбалы бір тіленжі келген арқасында да балабан бір көрік бар тіленжі байға мен алла мұсафырым, қабыл ет дей бай ачунен кет миллион мұндан. Маңа шымды қiyметлі бір мұсафыр кележек жойыл деп оны quvа О демесі бұл тilеnжi оның bекlеb отырған мұсафыры қыдыр Неби екен байның көзіне тіленші олып кө'рінген қыдыр Неби арқасындакі арқасындағы ерге қоя да баса бас көрік чекмеге башлай кө'ріктен чыққан ава о мүкеммел сарайны негізінден қопарып көкке сара ондан соң қыдыр Неби көрікіні чөлк яққа бұрып байның андаки бүтін қойларыны Туварларыны тілеф ете. Бұндан сон мұсафыр ғайып кете. Келміз, масалының мүндережесі ұстынды фікер ерсетейік. Бай қомшы фғарені не япқаныны істеді? Әбет, бай қомшысы мұсафырны өзіне давет өтмеге істеді. Фғаре ғыдыр небей кележегіні байға айтқан сон бай не япын башлай. Әлбетте, азырлап башлай. Аш, су, әв, барқыны бұтынлей азырлай. Қыдырнеби байның қапысына не деп келе? Қыдырнеби байның қапысына тіленжі оларақ тіленіп келе. Я, бай мұсафырыны насыл қуғана ақында парчаны тапып оқиық? Байны сынамақ үчін қыдырнеби кім олып келе? Тіленжі олып келе. Қыдырнебей байыны насыл жезалай? Қыдырнебей байының бұтын шейлеріні, қойларыны, туарларыны тәліп әте. Масалының әсас мемзусы бұ, инсанлар арасында мұнасібет. Базы инсанлар бай олсын, фұқаре олсын, бір-бірінен ғұчүр мұнасібетті бұңалар. Ләкін біз әр вақыт доғыры муабет муасбетті болмақ керек Енді есе әсаз мевзумызға кечеміз. Нұтықта жүмле тізгенде біз айры сөзлеріні дегіл, оларыны бұры бірі біріне бағылап қоланамыз. Әм оларыны башта өз әра бірлештіріп, сөз бірікмесіні мейданға кетіреміз. Меселі, яқшы талебе. Талебе насыл яқшы Ким на taliбе yaxshi oqig'аn bала бала насыл оқыған оқыған кім бала Ешіл терек терек насыл ешіл ешіл не терек сөз бірікмесі екі қысымдан барет Баш сөз ве таби сөз. Таби сөз баш сөзге манажа жа ве грамматика жа бағлана білір. Келіңіз, бұ қайдені бір жүмле мисалінде бектейік. О, алтын толы бардақны байға алып келе. Жүмлесін аламыз. Мұнда бардақ сөзінің насыл суали ярдымынен толы сөзі бағланып, тек сырада, еч бір вастасыз тамамлайып. Толы сөзіні есе неге суалі ярдымынен алтын сөзі мойанлештіре, белі бір шекіліні талап ете. Демек, бардақ әм толы, әм неге толы олғаны біз бірі-біріне белі бір бақ васталарынен бірлештірілгеніні білдік. Әм толы сөзі бір васта талап етмей, яңи, вастасыз алтын сөзі де, Неге суальне бар олып, ләкен шекленмеген bаg' вастасы ila бірлешкен. ya'ni o'ле де белi түшіп қалдырылып тертіп етілген тең жмле меселе мен алма ашайым. Китап оқиым жүмлесінде нені оқуым кебіз суал берсек те оны жuмледе ұмуми манада олса түшін келішінің ялғамасыны қошмайып құлана білеміз. Тевам етейік. Бардақны алып келе бе байға алып келе. Сөз бірікмелерінде сөзлер ойзара белі бір бағы вастасы илі бағыланып келгені ве нені суаліне беріп, или бардақны кібі шекіліні демек шекілінген оларақ, яны, ялғамасы вастасы іле шекіліні тапа талап ете. Кімге суалі де байға кіпі, яны, ға ялғамасы вастасы іле шекіліні талап ете. Боле етіп, бірікменің баш суал беріжі сөзі таби сөзіні ідаре ете. Демек, біз сөзлер бір-бірне вастасыз, әмді шекелленген ве шекелленмеген васталы бағлана бүлгеніні ұғырендік. О ве алып келе сөзлері жүмледі бір бірінен тен қалып, тек келіште өз әтірафында дегер сөзлерінен сұал вастасынен бағланып, мұптеда о ве хабер алып келе ғруппаларыны тешкіл әді. ғруппаларынен бірлікте базы да яңыз өзлері де, Бұр бүтін әмді әді, әді жүмлені пешкіл әді. Чүнкі сөзлеріні айры бағыламай құланғанда олар біз білдірмек істеген маналарымызны ифаділеймей. Тек бір жүмледі бірлешкенде там мананы ифаділей. Жүмлейсе мана жа ве грамматика жа жеттен бұры-бұрыны бағлаған сөз яда сөз ғруппасыдыр. Энді есе мевзумызны пекетмек үшін бір қач вазифе бечерейік. Соз бірікмелеріні көчіріп яғызыныз, баш ве таби сөз арасындағы манаджа бағыны суалермен білдіріңіз. Суалеріміз есе не на, насыл, қачын қайсы суалеріні құланмақ мүмкін. Ишіні бітірді, нені на бітірді. Мерақлы икәйе, икәйе насыл, Бешінжі сыныф – сыныф қачынжы Тес чапа – насыл чапа? Аляжи талебе – насыл талебе? Шу озен – насыл озен? Яңы – эв – насыл эв? Бірінші сөз – қачынжы сөз? Невбеттекі вазифеміз – жүмлелерінің баш азаларыны қайт етіңіз. Түшім келішінің құлануы еді құлван мұғанны тартып етіңіз. Бірінші жүмле. Алим Султанның дегеніні япа. Кім? Алим. Мұптеда. Не япа? Дегеніні япа. Нені япа? Султанның дегеніні япа. Мұндайсы түшім келіші құлануды сарайда айванат ве құшылар алемінің тілеріні аңлаған ақсақал алим бар екен кім бар екен алим шай етіп падиша фуқареге арабажыларны жібере кім падиша не апа жібере екінші кеже тікіже ола. кім тікеже Нияпа, ола. Үтшін жүнге және бетшілікке аяқапчы тұра. Кім аяқапчы? Нияпа, тұра. Хан көйлі ве усталарға чоқ пара ве бірер ад бағышлай. Кім хан? Нияпа, бағышлай. Сәуімлі бағалар, бүгін дәрсімізде біз мұсафыр масалы еле таныштық. Ана тілінден соз бірікмесі бе жүмлелер ақында таныш олдық. Бұл ноқтада сізлерінен сағылықла шам. Әр біріңізге муафақетлер тілейім. Кележек терсерде көрішмек ниетіне, сағылықнен қалыңыз. балалар ана тілімізіне, көзел әдебіатымызіне оғреніңіз. Көршкенге, достылар!